Әлеуметтік осал топтағы азаматтарға заңгерлер тегін көмек көрсетті. Көбін тұрғын үй, сот істері, микроқаржы мәселелері алаңдатады. Кездесуге келгендер заң тұрғысынан кеңес алып, толғандырған сұрақтарына жауап алды. Арғысын Ақмарал Бесенбай жалғастырады. Заңгерлер әлеуметтік осал топтағы азаматтарға тегін консультативтік кеңес беруде, яғни кездесуге келген атыраулықтар алаңдатқан сұрақтарына жауап алып, заң тұрғысында көмек сұрады. Жалпы жыл басталғалы заңгер көмегіне 7000-нан аса тұрғын жүгінген, солардың бірі Алтынай Әбдірова. Ол бірінші топ мүгедегі. Қосшанарынан айырылған кейіпкеріміз 2011 жылдан бері соқырлар қоғамының тізімінде тұрған, алайда еш себепсіз орталықтан шығарып жіберген. Мына қазақ соқырлар қоғамында тіркеуде тұратын едім. Біздерде енді соқырлар қоғамында бір екі адамды жаңағы іште болған мәселе сыртқа шықпасын деп біздерді жаңағы курстан шығарып тастады. Қазақ соқырлар қоғамында 2011-ден бері тіркеуде тұрамыз. Соны біздерді шығарып тастады. Неге? Анаяқтан мынаяқтан қаржылай көмектер келеді. Олардың біздер бірінші топтың мүгедектері көрмейміз. Біздерді шақырмайды. Сол жөнінде біздер Қазақ Атырау облысының прокурорына арызданған болатынбыз. Енді сол арызымыз бойынша жаңағы көптеген шешімдер дұрыс қабылданған жоқ прокурордың жанынан. Сондай жағдайымызды айтып, сондай мәселеміз жөнінде, осындай жағдайымызды айтып, көмек сұрап, жаза алмаймын, мен өзім печатпен жүрем. Сондықтан біздер мына адвокатқа келіп жүгінеміз, мына институцияға келеміз, ана адвокаттар алқасына келеміз. Мына қызымды беріп, Айжанды. Сау болсын, қағаздарымды жазып, адвокатураға тапсырдық. Қазір Алтынай ісі бойынша адвокаттар мәселенің мән жайын анықтап жатыр, яғни қазір бұл іс сотқа жолданды. Десе де әлі шешім шықпапты. Дәл осындай жағдайлар жиі кездеседі, дейді қорғаушылар. Тегін кеңес алуға келетіндерді алимент, кредит, микрокредит мәселелері алаңдатады екен. Апамыздың негізі проблемасы осы 2015 жылы алған өзінің әкесінен қалған мұра ретінде қалған тұрғын үй мәселесі бойынша келген болатын. Бірақ қазір уақытта соттың бірінші сатыда соттардың және апелляция соттарының заңды күші енгендіктен біз кассациялық шағым жазу үстіндеміз. Сол жөнінде біз оған түсіндірме жұмысын жүргіздік. Және ол кісінің екінші проблемасы анау өзінің мүгедектер орталығына заңсыз шығарылды деп өзі тану бойынша біз басқа адвокат оған қазіргі кезде сот істеріне қатысып жатыр. Көбінесе мынау алимент мәселесі бұл бірінші. Екіншіден мынау біздің тұрғындардың қаржылық сауатсыздығының кесірінен деп айтуға болады. Микрокредиттік немесе басқа да екінші деңгейлі банктерден мынау бірінің үстінен бір кредит алып сол қаржылық ямадан шыға алмай жатқан мәселе бойынша көп келеді. Яғни бұл жерде қандай деп микрокредит ұйымдарға тиімді график орнату жөнінде бізге көптеген азаматтар келіп жатады. Біз барынша сауатты арыздар жазып олардың мәселелерін шешуге тырысамыз. Көпшілік жағдайда адвокаттарға қиыншылық жағдайларға туындағанда ақыл негізі жүгініп жатады. Алайда заңмен көзделген республикалық жаңағы бюджеттен ол үшін қаражат бөлінеді. Азаматтарға қандай ма бір тегін заң көмегін көрсетсе, ол азаматтың ақысы адвокатқа төленбейді де, ол мемлекеттік есебінен төленеді. Мысалға тергеу органдарына түскен азаматтар тергеу мәселесіне қатысты өзінің құқықтарын қорғау үшін тегін адвокатпен қамтамасыз етіле алады. Кейбір азаматтар оны біле бермейді. Сондықтан тегін адвокатпен көмектесіп оның жаңа тергеу әрекеттерінде жаңа өзінің құқықтарын қорғау мәселесінде адвокатпен тегін көмек көрсетеді, оның ақысы мемлекет бюджетінен төленеді. Мемлекет кепілдік берген тегін заң көмегі 2018 жылдан бастап іске қосылды. Осы уақыт ішінде 15000-ға жуық азамат адвокаттардан тегін көмек алған. Ақмарал Бесенбаева, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.